Ал Уралтай бауырына басқан шырайлы өңір болғанымен, Шығыс Қазақстан кене энцефалитінің табиғи ошағы саналатын аумақтың бірі деп саналады. Биылдың өзінде өңірде 232 адамды кене жағып дәрігерге шағымданған. Қазір мұнда зиянкестен зарасыздандыру шарасы жүргізіліп жатыр. Ел қазынасынан бөлінген 138 миллион теңгеге 19 литр иммуноглобулин алынып, Шемонаиха, Өскемен, Риддер қалалары мен аудандарға жеткізілді. Шығыс Қазақстанда кене энцефалитінің табиғи ошағы саналатын 9 аумақ бар. Өскемендік Светлана Брауз жерде тұрады. Бау-бақшамен айналысатын қарияны кене шаға жаздаған. Жәндіктен өзі құтылғанымен ауруханаға жүгінуге бел буыпты. Айтуынша, зарарды кененің зардабы күшті. Кене жайлы жақсы білемін, шөбі қалың аумаққа жұлымауға тырысамын. Киімдерімді бірден қағып, үсті басымды тазалап жүремін, бірақ осы жолы кішкентай кене денемде өрмелеп мазамды алды. Оны өзім алып тастағам, ауруханада вакцина салу қажеттілігі жоқ деді. Жалпы Өскеменде кене маусымы басталғалы 152 адам ауруханаға шағымданған. Кене энцефалитіне қарсы арнайы препарат егілді. Биыл өңірге құны 138 миллион теңгелік 19 литр иммуноглобулин алынған. Оның 3 литрге жуығы облыс орталығына бөлініпті. Сезон начался рано, первым потеплением. Биыл кене маусым ерте басталды. 28 наурызда алғашқы пациентті қабылдадық. Күніне 15 адам қаралады. Тәулік бойы жедел профилактикалық шаралар жүргізіледі. Иммуноглобулин тегін таратылады. Былтыр 9 литр препарат жұмсалған, биыл қорымыз жеткілікті. Ұстап алынған кенелер ұлттық сараптама орталығының зертханасына тапсырылады. Нәтиже бір тәулік ішінде дайын болады. Қазір облыста кене энцефалитіне қолайлы аумақтарды зарарсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Республикалық деңгейде санитарлық-эпидемиологиялық салауаттылықты қамтамасыз ету бағдарламасы бойынша жыл сайын республикалық бюджеттен ақша бөлінеді. Соған мына осы кене энцефалитінің қолайсыз аумақтарында кененің көптеп адамдарға шабатын орындарда сондай-ақ кене энцефалитін жұқтыру ықтимал учаскелерінде осы кенеге қарсы өңдеу жұмыстары жүргізіледі. Мамандар таулы аймақтардағы иксода кенелерінен келер қауіп басым екенін айтады. Әзірге өңірде 232 адамды кене шаққан, оның жартысына жуығы балалар. Мерем Мұратханқызы, Аслан Төлепов, Өскеменнен, хабар 24.